үзілісті спорт алаңына келіп пайдалы өткізейін деп едім. Спорт денсаулық кепілі дейді ғой, бірақ мына құрылғыларды қалай қолдану керек екенін түсінбедім. Десе де, ауыр жаттығуларды жасамай-ақ физикалық тұрғыда белсенді болуға болады екен. Қалай дейсіздер ғой, бүгін осы әдістерді көрсетеміз. Адам үнемі қозғалыста болса, ешқандай жаттығу мен фитнесті қажет етпей. Жоғары технологиялар заманда қимыл қозғалыстың азайғанын мойындау керек. Әйтсе де, фитнес залдарға ақша құртпай спортты серік етуге болады. Ол үшін көлік құралдарынан бас тартып, жаяу жүрсеңіз жеткілікті. Мен бүгін осы тәртіпті ұстанбақпын, сол үшін сауда орталығына жаяу барып, дүкен аралайым. Жаяу жүрудің де денсаулыққа пайдасы зор. Мысалы, күніне кем дегенде 15 минут жаяу жүрген адам жүрек ауруларының алдын алады. Сондай-ақ аптасына 3 рет 40 минуттан жаяу жүрсеңіз, есте сақтау қабілеті 2%-ға жақсарады екен. Жаяу серуендеу денсаулыққа әсер еткенін қаласаңыз, мына қарапайым ережені орындаңыз. Діттеген жерге барар жолда 2 минут жай жүрсеңіз, 2 минут жылдам жүруге тырысыңыз. Мәліметтерге сенсек, әйелдер қауымы сауда орталықтарында дүкен аралау арқылы 330 км жаяу жол жүреді екен. Дүкен аралап киім таңдау ауыр жаттығуды алмастырады екен. Себебі, шопинг кезінде көңілден шыққан бірнеше киімді киіп көресіз. Осылайша тек жаяу жүріп қана қоймай, денеңіз қимыл қозғалыста болады. Әр өзіне ұнаған киімді сатып алу адамның көңіл күйін көтеріп, жүйкесін тыныштандырады. Десе де шаршайсыз. Сондықтан бір уақыт табиғат аясында тынығып, медитация жасасаңыз болады. Мәліметтерге сенсек, балаларды ойнату спортсалда 1 сағат жаттығу жасау мүмкін. Сондықтан бос уақыт болса, баланы ойын алаңына апаруға немесе таза ауада серуендеуге болады. Ал жаяу жүріп шаршасаңыз, велосипед сияқты экологиялық таза көлік құралдарын айдаңыз. Тек мұның да ережесі бар. Егер алыс жол жүрсеңіз, 15 минут немесе жарты сағат сайын аз мөлшерде су ішу керек. Біз ұсынған кеңестерді әдетке айналдырыңыз. Есесіне күйзелістен арыласыз әрі. Аурудың алдын алып, күні бойы сергек жүресіз. Бастысы, бұл дағдыны күн сайын жоспарға енгізу керек. Достар, мен бүгін физикалық тұрғыда белсенді болуға тырыстым. Дүкен араладым, балаларды ойнаттым, медитация жасауға бардым. Осы аралықта мен жаяу жүрдім. Шаршадым шыны керек, сол себептен қазір электросамокатты қолданбақпын. Айта кетейік, 1 сағат электросамокат айдасаңыз, 440 килокалориядан арыласыз. Таң студия бағдарламасын барлық шарлымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басыңыздар.